қазір бүкіл ел референдумның тарих, тарихи маңызы конституцияға енгізілетін өзгерістер мен толықтырулар туралы толық хабардар десек қателеспейміз әрине әрбір қазақстандық өз үшін өзекті өзгертулерге қатысты көзқарасын білдіруге еркін таңдау жасауға құқылы әріптесім Мирамбай ғызы негізгі бағыттарды түсіндіріп береді. өткізіліп отырған референдумға шығарылған өзгерістер пакеті бес бағытта онда мемлекеттік құрылымды билік тармақтарындағы байланысты өзгерту ұсынылған әрине әр қазақстандық не е, не жоқ деп жауап беріп өз көзқарасын білдіруге құқылы айталық ұсынылған өзгертулердің ауқымды блогының бірі супер президенттіктен президенттік басқару жүйесіне көшуге байланысты бұл парламенттің күшейтіліп президент өкілетінің қысқартылуын көздейді әрі референдумға қойылған түзетулер заңдарды мәжіліс деңгейінде қабылдау бар яғни заң мәжілі қабылданат ал сенатта не мақұлдануы не мақұлданбауы мүмкін Алайдана, көбінесе қай өзгерістер қоғамда жақсы талқыланды түзетулер негізгі заңның үштен бір бөлігін яғни 33 ші бапты қамтып отыр соның көбі қызыл талқыға түсті әсіресе сайлау жүйесінің мәнін өзгерту туралы бағыты көпшіліктің қызығушылығын тудырғанын көреміз біреулер жақтады біреулер қарсы болды өткені түзетулер аясында мәжіліс депутаттары аралас сайлау жүйесі бойынша сайланады бұл дегеніңіз өзгертулерде депутаттардың тікелей сайлауын енгізу көзделген деген сөз өзгертулердің тағы бірі адам құқықтары жөніндегі уәкілдер мәртебесін айқындауды көздейді ал егер оларға конституциялық сотқа жүгіну құқығын беру жайына келсек бұл алдыңғы тұжырымнан қисынды түрде туындап отырғаны анық қалай болғанда да ұсынылған өзгерістерді мақылдау немесе оған қарсы болуды референдумда дауыс берген халық шешеді